Қазақстан журналистер одағының Шымкент қалалық филиалына жаңа төраға сайланды. Ендігі жерде бұл міндетті белгілі журналист Оңтүстік телеарнасының директоры Уәли Қыдыр атқаратын болды. Ал бұған дейін журналистер одағының қалалық филиалына Айгүл Қаппарова жетекшілік жасап келген болатын. Оның жуырда Қазақстан Республикасы сенат депутаттығына сайлануына байланысты одақ филиалына жаңа төраға сайлау үшін бүгін арнайы басқосу жиын өтсе. Жиналған журналистер қауымы бірауыздан Уәли Қыдырдың кандидатурасын қолдап дауыс берді. Еліміздегі 3-ші мегаполис Шымкент қаласындағы журналистер одағының жұмысын жүйелеуде жаңа төрағаға зор сенім артылып отыр. Сондықтан қалам ұстаған қауым өкілдері Уәли Қыдырдың алдағы жұмысына сәттілік тілеп жатса, жаңа төраға бұл күні Қазақстан мәслихаттары бірлестігінің ерен еңбегі үшін төсбелгісімен марапатталды. Қолдау білдіріп сайлап жатқандықтарыңызға рахмет айтамын. Бұл деген үлкен жауапкершілік, журналистер қауымының мұң мұқтажын жоқтау, қаланың әкіміне, облысының әкіміне тікелей жеткізе алмайтын мәселелерін жеткізу, министрліктегі үлкен корпорациядағыларды, шаруаларды шешілмейтін, осының басы-қасында жүретін үлкен бір тұлға деп есептеймін. Бұл жердегі мәселе журналистердің жаңағы мәртебесі әлі осы күнге дейін анықталмаған. Журналист қандай топқа жататынын білмейміз. Мысалы мемлекеттік қызметшіге де жатпайды, бюджеттік мекеменің қызметкерлеріне жатпайды. Сондықтан көптеген жеңілдіктерден журналистер қағылып келеді. Ол қаншама жылдан бері көтеріліп келе жатқан мәселе. Сондықтан атқарылатын шаруалар көп. Осы журналистердің кішкене жағдайының, әлеуметтік жағдайының жақсаруына жұмыс істесек, сонда біздің өзіміздің миссиямыздың орындалған деп білеміз. Сондықтан қолдауларыңызға рахмет, барлықтарыңызға.